Жастан жасқа тола бер. Әке шешең айтқан тыңдап, әрқашан алдында күліп ойнап жүре бер. Денсаулығың мықты болсын, ешқашан ауырма. Мектебіңді қызыл дипломмен бітір. Оны қаншайымыз бар, сонда жасқа дейін жетер. Мектепті қызыл грамотаға бітір. Аумин. Мектебіңді қызыл дипломға бітір. Әбеке, туған күн құтты болсын. Өмір жасың ұзақ болсын, жасыңа жас келе берсін. Айтқан тілектер орындала берсін. Қызыл дипломмен бітір. Құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, жасқа жасқа тола бер. Бақытты бол. Достарың көп болсын, ата анаңды тыңдап жүр, сабағыңды 5-ке оқы, қызыл дипломмен бітір сабағыңды. Тағы туған күнің құтты болсын. Ой, молодец.